Нөмірі бірінші дәріс. Тақырыбы компьютердің даму тарихы. Жоспары. Бірінші. Электронды есептеуіш машинаның даму тарихы. Екінші. Электронды есептеуіш машинаның буындары. Есептеуіш машинаның даму тарихы. Компьютердің жұмыс істеу негіздерін зерттеуде алдын ала компьютердің даму тарихынан бастаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені компьютердің даму тарихы студенттерді тек қана қызықтырып қоймай, оның бізге қанша ғасырлар және қандай ғалымдардың еңбегімен келгенін біледі. Есептеу құрылғылары пайда болмай тұрып, адамдар әртүрлі есептеуді жүргізу мүмкіндіктерін іздеді. Бұл үшін олар қол саусақтарын, тастарды, ағаш таяқшаларды пайдаланды. Олар тастарды үйіп немесе қатарлап тізіп, есептеулер жүргізді. Заттардың саны жерге сызған сызықшалар мен аяқ ағаш таяқшалардан жасалған кертіктермен немесе жіптерге түйілген түйіншектермен есептелді. Ең ерте заманғы және бәрімізге белгілі есептеу құралдары есепшот болып табылады. Есепшоттың пайда болған уақытын осы кезге дейін ешкім айта алмайды. Деректерге қарағанда есепшоттың жасы 2000-5000 жылдар шамасында. Ал пайда болған жері ертедегі Қытай немесе ертедегі Египет, тіпті ежелгі Греция болуы да мүмкін. Бұл санау құралын гректер мен батыс еуропалықтар абак деп, қытайлықтар сумпан, жапондықтар серебян деп атаған. Бұл құралдар мен есептеулер оның шұңғыл тақтада орналасқан тастарды жылжыту арқылы жүргізілген. Есепшот Ресейде 16-17 ғасырларда пайда болған. 16-шы ғасырдың басында шотландиялық математик Джон Неппер логарифм түсінігін енгізді және өзінің логарифм кестесін жариялады. Екі ғасыр бойы әр елдің оқымыстылары логарифм функциясының негізінде жасалған есептеу құралын жетілдірумен шұғылданды. Тек 1761 жылы ғана ағылшын Робертсон жүгіртпесі бар навигациялық есептеулер жүргізуге арналған логарифм сызғышын жасады. Мұндай құрал жасау идеясын 1660 жылдары Исаак Ньютон ұсынған болатын. 1642 жылы француз математикасы Блез Паскаль бірінші рет қосу машинасы деген атпен белгілі жетектер мен дөңгіліктерден тұратын механикалық есептеу машинасын құрастырды. Паскальдің машинасында көп мәнді сандарды қосу мүмкін болды. 1694 жылы атақты неміс математигі Лейбниц Паскальдың идеясын дамытып, өзінің механикалық есептеу машинасы арифмометрді құрастырды. Бұл бағытта орыс өнертапқыштары Чебышев пен Однер көп еңбек етті. Есептеуіш техникалардың қарқынды дамуы 19-шы ғасырдан басталынды. Адамсыз есептеулер автоматының авторы Чарльз Бэббидж еді. Оны қазіргі компьютердің атасы деп атайды. 1833 жылы ол бағдарлама арқылы басқарылатын аналитикалық машина жобасын жасады. Деректерді енгізу мен шығару құрылғылары болды. Басқару бағдарламасы перфокарта деп аталған қатырма қағаздағы тетіктердің көмегімен кодталды. Дүниежүзі бойынша алғашқы 1846 жылы Бэббидж машинасына бағдарлама жазған Ада Лавлейс бірінші бағдарламашы деп саналады. 19-шы ғасырдың соңында американдық Герман Холлерит есептеуші перфорациялық машинаны құрастырды. Перфокарталар бағдарламаны көрсету үшін емес, сандық ақпаратты сақтау үшін де қолданылды. Ол 1880 жылы ақшыта жүргізілген халық санағының құжаттарын санауға пайдаланылды. Өз машинасының көмегімен Холлерит көп адамдар 7 жыл бойы есептейтін есептеулерді жасап шығаратын фирманың негізін қалайды. Кейін ол дүниежүзіне әйгілі компьютер шығаратын IBM фирмасына айналды. 19-шы ғасырдың бірінші жартысында радиотехника қарқынды дамыды. 1944 жылы американ математикі Говард Эйкен Гарвард университетінде бағдарламамен басқарылатын релелік және механикалық элементтерге негізделген Марк 1 автоматты есептеуіш машинасын құрастырды. Электрондық шамдар алғашқы электрондық есептеуіш машиналардың техникалық негізі болды.
Бірінші электрондық есептеуіш машина 1946 жылы Пенсильван университетінде жасалды. Оны ENIAC деп атады. ENIAC-тың конструкторлары Джон Уильям Мокли және Джон Преспер Эккерт. ENIAC-тың салмағы 30 тонна және оның 18 000 электрондық шамдары болды. Ол 1 секундта 5 000 қосу азайту амалдарын 300 көбейту амалын орындай алды. Алғашқы EM-дер тек бір данадан болды. Дамыған елдерде EM-нің сериялық шығарылуы 1950 жылдары басталды. Бұрынғы кеңестер одағында бірінші EM 1947-1948 жылдары академик Сергей Алексеевич Лебедевтің басшылығымен жасалды. Электронды есептеуіш машинаның буындары. Электронды есептеуіш машинаның дамуын бірнеше буындарға бөліп көрейік. Электрондық шамдар пайдаланылған ENIAC және барлық басқа EM-дер EM-нің бірінші буынына жатады. Бұл 1940-1955 жылдар. 1955 жылдардан бастап келесі екінші буындағы EM-дер пайда бола бастады. Оларда электрондық шамдардың орнына жартылай өткізгіштер, транзисторлар пайдаланылды. Олар секундына бірнеше 10 мыңдаған операциялар орындады. Бағдарламау тілдері Fortran, Algol, COBOL қолданыла бастады. Интегралды схема негізінде құрастырылған EM-дер бұл үшінші буындағы EM-дер. Есте сақтау құрылғыларының жаңа түрі магниттік дисклер пайда бола бастады. 1971 жылы ақштың Intel фирмасы компьютердің негізгі бөлігі процессордың жұмысын орындауға қабілетті өте үлкен интегралдық схеманы алғашқы микропроцессор жасады. Оны қолданған EM-ді дербес компьютер деп атады. Қазіргі кездегі EM-дер бұл 4-ші буындағы EM-дер. 1980 жылдан бастап ақштың IBM фирмасы дербес компьютер шығару бойынша дүниежүзілік нарықта жетекші болып саналады. Ал 1990 жылдан бастап Apple Corporation фирмасының Macintosh маркалы компьютері көпшілікке таныла бастады. Шаршылық сантиметрде жүздеген мың элементтері бар 5-ші буындық компьютердің элементтік бастауы өте үлкен көлемді интегралдық құрылғы болып табылады. 1980 жылдары Жапон үкіметі және кейбір фирмалар жасанды интеллект, сараптау жүйесі және табиғи қарым-қатынасты пайдаланудың бастауы болуы тиіс 5-ші буынды компьютерлік жүйелердің құрылуының 10 жылдық бағдарламасын жариялады. Бұл бағдарламаны жапондық жариялау деп атады. Себебі қазіргі уақытта компьютерлік техника облысындағы аса маңызды рөлді ақша алып отыр. Ал қазір дербес компьютердің тағы 5 буын алуға болады. Оған қосымша жедел жады, сымсыз байланыс, дыбыспен басқару, иісті сезу және тағы сол сияқты ерекшелігі болады. Осымен дәрісіміз аяқталды.